Арпа қосылған сорпа жасаймыз. Өсімдік майында сиыр етін қуырамыз барлық жағынан. Кейін пияз саламыз. Өшірте сәбіз қуырамыз. Бәрін жақсылап қуырамыз. Қызанақ саламыз. Картоп. Тұз қосамыз. 2 литр су құямыз. Ең артында арпа жармасы мен қызанақ пастасын қосамыз. Қапағын жауып 2 сағат пісіреміз. Етті алып тастап ұсақтаймыз. Оны сорпаға қайта қайтарамыз. Сорпамыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Дания.